bir Raushan gülü. 101 sekti ana jerde, ya? 101, ya, ya. Birden osunday kadamdar. Ay, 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 ay. Janel'di bilmeyim, bırak kenjemez. Yende mümkünçlükleri kengigen siyaqta. Joba da otur koy endi. Кезінде дәл осындай ұсыныстарды мүмкіншіліктері кеңейді ме? Өйткені Жанель жобада қалды. Меніңше сыртта болса мүмкіншіліктері жалпы кеңірек болатын еді. Иә, Айсажан келісіп отыр менің сөздеріммен. Бітіп отыр сияқты, бірақ ол да уақыт ішінде екі есе төмен абыроймен шығып кету ықтималдығы әлі де бар. Бәрі өз қолында. Иә, өз қолыңда Жанель, айналып кетейін. Қараш 125 000 адамның 60%-ы seni kalsın dedi. 60% degen kanşa adam endi? 70 000-80 000-ға жуық. Бірақ бір 50-60 000 адам seni кетсін dedi. Және солардың сөздерін растатқызба, жарай ма? Саған үміт артқан адамдардың үмітін ақташы, өтініш, өтінем сенен. Көреміз, көреміз. Кезінде кенже дос болуға ұсынысты да жасаған еді дәл осы қызға. Ол да бекерден бекер жаңағы өкшенің астына кіре бермесеңші деп кеңес айтып отыр. Өзі үміткермен қалай танысыпты жаңа жылда? Қалай болып жатыр таныстықтарың? Құпияның бір шетін аша салайын. 30 күні, иә, соңғы эфирде Нұрсұлтан ғой деймі, есімі? Иә, yeah, Нұрсұлтан. Нұрсұлтан келген еді, бірақ кешігіп келген үшін ортаға шықпады. Жаңа жылда қандай кездесулер ұйымдастырыпты? Енді жас айырмашылығы бар рас екен. Кедергіме және өткен жылы басталған таныстық бүгін тоқтай ма, жоқ әлде жалғаса ма? Жарнама. Қызық негізі бар ғой, Жанелдің 80 мыңға жоқ қолдаушысы бар деп ойламаппын. Қызық негізі. Бірақ дегенде әр аккаунт бірақ рет дауыс беру құқығына ие болды. 80 мың аккаунт енді 40 мың адам болса да екі аккаунттан жасаған. Енді ол да аз емес, ол да аз емес. Мәриям, кезінде сенің де қолдаушыларың өте көп еді. Қазір де бар ма? Қазір бар, бірақ олар қазір тыныш, өйткені олар қорқат, мен эфирде маған қатты сөз айтама деп. Конечно, мы түсінбедім. Алдында бір апа жазат, сені сырттай қолдаймыз, бірақ қатты бір кіріп пікір жазуға кішкене тартыншақтаймыз дегендей. А, жақсы пікір жазсақ қарсыластар шаға келе ме деп. Қатысушылардың тілі кішкене ашы дегендей деп. Енді Нұрсұлтан деген жігітпен танысып жатсың, ол жігіт жайлы не деп жатыр енді? Болашағың бар дей ма? Қосып атыр ма екеулеріңді жоқ па? Оны ештеме демеді енді, бірақ ештеме демесе, значит, келмейсіңдер деген сөз ғой енді. Келмейсіңдер деген сөз. Солай деп ойлаймын. Өзің де солай қабылдаған ба, жоқ па, білмеймін. Жоқ, мен олай қабылдаған жоқпын. Қорқып кеткен соң кіріп келе ма деп. Жоқ, енді өзім олай қабылдап жатқан жоқпын. Былай деңіз жақсы сөйлесіп жатыр, көреміз. Енді бар ғой, Нұрсұлтан бар екендігі қазір ғана есіме түсіп жатыр менің. Өйткені былай жалпы мен эфирдің ортасынан оралдым ғой, аптаның ортасынан. Жалпы үміткер бар деп ойламаппын. Өйткені солай үміткері жоқ сияқты өзіңді ұстадың да. Енді Нұрсұлтан соған байланысты бірдеме дей ме, жоқ па? Бірақ меніңше дейтін сияқты. Жас бала ғой, елемей өтіп кетеуі де мүмкін. Ай, дейді ау. Көрейік онда, Нұрсұлтан келіңіз. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн баршаңызға. Өткен жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Бірге болсын, уағалейкум ассалам. Келген жаңа жыл ғой енді. Қалың қалай, жаңа жыл қалай? Шүкір, Аллаға шүкір. Қарсы алдың? Жай-жай. Сол отбасымен қарсы алдым, өзім ағаларыммен, жеңгемен. Елдер деген дос қыздарын үйіне шақырып отыр, Мәриям шақырмады. Жоқ, дос қыздар емес. Сол, как всегда, бәрі сияқты, отбасыммен. Жоқ, Мәриямды шақырмадыңыз ба деген сұрақ қой. Енді ол күнге де әлі жетерміз деген. Өйткені қазір әлі ерте, ыңғайсыз қызды кәдімгі бір ресми статусы болмай жатып, қалыңдық ретінде көрмей жатып, үйге шақыру өте орынсыз дүние. Әрине. Міне, міне. Не ғой, қалай болып жатыр таныстықтарың? Кездесуге уақыт табалдыңдар ма? Таныстық жақсы, кездесу болды, иә.
Kaşan boldu? Kança rett boldu? 3 кездесу болды. 3 кездесу болды. 30 күні келген едің, шығармай қойдық. Кешігіп жүре екенсің. Кешігіп қалдым, я. А? Я, сол. Сол күні, я эфирдің кездесу болды. Қайда апардың? Таңғалдырдың ба? Мен айтайын ба? Сен айта ғой. Өзі айтқан ыңғайсыз болатын шығар. Ең бірінші келген күні, екеуміз отырып сөйлестік. Ол кезде осы Алматыдағы ең қымбат ресторандардың біріне бардық. Мына жаққа демеш, әсерлеріңмен айтшы. Ең қымбат ресторанға бардық. Иә, ол кезде таң қалдым. Вау, болды ма? Вау, болды. Не деген жігіт деген ойда қалдың ба? Ендеше қайда апарыпты? Біз де бір көріп алайық. Видеосы бар өйткені экранға. Енді әдемі көрініс, иә, шынымен де қаланың ең жаңа төбесінде тұрған қымбат мейрамханалардың бірі деп айтып отыр ғой енді. Білмеймін енді, Мәриямның сол жаққа барған киіміне қарасам, ренжіме, бірақ дей келе Мәриям бір барып самса жеп қайтамыз деп ойлады ма? Жоқ, әлде ол мейрамханаға соншалықты жиі барды? Ауыл барды, біз оны білеміз, иә. Яғни үйреншікті болып кетті. Қай екеуінің қайсысы? Біз бірден танып қойдық ол жерді. Негізі мен өзім қазір соңғы кезде өйтіп қатты күшті киінбеймін. Жоқ, Шах Мырза, ол кезде мен өзім асықтырып алған болатын. Үйге барып келемін деп қолында гүлі болды. Таксиға салып қайтадан алып келгізіп оны тез-тез давай деп сөйт. Жалпы сіздің де бір сүйікті жеріңіз ау, иә, бұл жер. Иә. Өйткені сіз де барғансыз. Сіз де барғансыз, оны біз білеміз жалпы. Бірақ бір жағынан ол жайлы тискеніміз де орынсыз болар. Жоқ, енді былай ғой, Шах Мырза, қараңызшы, мысалға мен ер азамат, мысалға Нұрсұлтан өзінің бұрын бір танысып жүрген қызымен барған жеріне алып барады Мәриямды. Мәриям бұрынғы өзінің танысып жүрген жігітімен ол жаққа тоже барған. Енді ыңғайсыз емес па жалпы, бір естеліктер есіне түсіп, екеуінің де жалпы Алматыда бір жер құрып қалған сияқты. Не, ол үшін Алматыда өзім 3-4 жер білемін, сол ғой. Менің ойымша сол жобасы сондай, яғни өзі бір-бірлеріңді зерттемегеннің нәтижесі деп ойлаймын. Өйткені мысалы Мәриямның табиғатына үңілсең, күшті кездесуді өзінің табиғатынан жаңағы шығарып алсаң болатын еді. Мысалы сенің бір қызығушылықтарың, хоббиларың, уақытты мысалы. Мен автоматтан пистолеттен атқанды жақсы көремін. Ау? Автоматпен пистолетті атқанды жақсы көремін. Ату қалайсың ба? Жоқ, оның бәрін зерттеген болатын. Өзінен де сұрағам. Құдай қаласа, болашақ ол күнді белгілеп қойған болатын шақ. А, яғни сенің таныстықты жалғастыру ниетің бар. Керемет. Жаңаған айтып отырмын да, мен жаңағы аптаның ортасынан кірдім. Мәриямның Нұрсұлтаны бар екендігін содан кейін есіме түсірдім. Редакция есіме түсірді. Мәриям емес. Мен Мәриям, кәдімгі басы бос. Ол менің кінәм емес, енді бір жігіттермен ән айтып жүр, үйтіп жүр, бүйтіп жүр дегенге. Иә, негізі сол мәселеге тоқтала кететін болсақ, негізі Шах Мырза, иә, мен негізі өзім обещать еткен болатынмын, мен эфирден кейін келем деп. Сен эфирден шыққанша мен осында боламын деп. Бір белгілі себептермен мен келе алмай қалдым. Ол кезде өзім сыйлығымды алып қойған болатынмын. Қазір как раз сіздерде бір сайыс болды ғой, тамақ жасайтын. Сол кезде бір поддержка ретінде бүйтіп әкеп беремін дейтін сондай ойда болғанмын. Мәриям жеңді оны. Иә, сыйлығымды алдым, келе алмай қалдым бірақ. Шах Мырза, момент кешке өлең жазамын, бүйтемін, сөйтемін деді, мақұл дедім, күттім, кешкі сағат 10-ға дейін күттім. Но маған айтқан жоқ, кіммен жүрген. Қызғаныш бар ма, ұзын сөздің қысқасы? Обидно ғой, Шах Мырза. Түсінбедің, яғни? Түсінбедім. Қызғанбайсың ба сонда? Іштей қынжыласың да просто. Ладно, ладно. Қызғанбай отыр ғой. Бұл жерде дұрыс айтып отыр. Қызғаныш па, жоқ әлде қызға деген қалай ол сонда деген бір. Дұрыс, дұрыс. Қазір қызғаныш десем де Шах Мырза қате болар, себебі енді танысып, енді бір-бірімізді біліп келатқан. Иә, сондай бір қадам болғанда мен қызғаныш деп айта аламын да. А адам үшін тырысып жатқаннан кейін просто бағаламағандай. Иә. Неге? Енді өзіне жауап бер, бізге емес. Білмеймін.
Мен поезд кетип калады го, одан кийин артынан айтуу деп. Еще маган айтканда жок, мен өзүм сурадым да Мариямдан, с кем ты дедим. Сосын маган айтты, Улукбекпен осында. Макул, деп жазып салдым. Одан кийин келген. Мен сен өзүң өзүң уадиңди орундамай кеттиң го, мен эстейм. Жок, ол Шахмырза уаде эмес, онун баары просто алдын ала ойлоштурулуп койгон нерсе сыяктуу. Жок, алдын ала ойлоштурган жок, ол сол эфирден чыккандан кийин кабылданган чечим болду негизи. Мен ойладым басында сен мен айтам деп ойладым. Потом менде сен өзүң мен ренжитип койдуң. Билмеймин, айтчу сулай болду. Макул кызды да койш, Шахмырза. Ер балада да кичкене мужской солидарность деген болу керек сыяктуу. А. А, алеке. Ассалаумалейкум. Алейкум ассалам. Біз өлең айт, онда тұрған сенге жақпай деп ойлаймын. Мариям екеуміз доспыз ғой. Оның қасы жоқ. Жоқ, брат, сенде сұрақ болмады ма? Типа, сен үміткерің бар ғой, неге үміткерің мен айтпайсың деген бір сұрақ болмады ма деген. Қалай ғой? Үміткерім жоқ қой. Жоқ, шымаңның үміткері бар ғой. Сен үміткерің бар ғой, неге үміткерің мен айтпайсың деген сұрақ қойдың ба? Там не қатысым жоқ шын айтайыншы. Жоқ, қарапайым сұрақ қойып отыр ғой, қатысың бар ма деп сұрақ қойып отқан жоқ. Үміткерің бар еді ғой, сол жігіттен бір ауыз рұқсат алдың ба? Неге сол жігітпен ән айтпайсың деген сұрақ қойдың ба дейді. Рұқсат сұрайтын жігіт пен қыз емес шығарсыңдар енді. Просто дос ретінде өлең айтып қоймадым. Еше оны неге Ұлықбек айту керек, неге Мариямның өзі ойланбау керек? Қызыңды басып асыр енді. Брат, сен қазір өзің істейтін нәрсені істеп, құзаға қарай бәрін жаудыра бермей қой. Жоқ, жаңа Мариям айтты ғой, Димаш, мен негізі үміткермен бірге өлең айтқым келген, баста ниетім болған деді. Бірақ та жігіт мені ренжітіп қойғаннан кейін ренжідім деп Ұлықбекпен айттым деді. Бірақ ұсыныс кімнен болды? Ұлықбектен болды ма? Мариям сенен болды. Менен болды, ол қайдан одан ұсыныс болады? Менен болды. Вот енді жоқ, неге? Ұлықбекте ұсыныс болуы мүмкін емес дейсің. Жоқ, мен соны айтып тұрмын ғой, брат. Қыздан да, пожалуйста, кінә бар, но бала жақтан сұрақ болды ма деп жатырмын. Сен неге? Просто Ұлықбекте ондай атқа жоқ. Давай, давай. Жоқ, жоқ, Димаш, Нұрсұлтан брат, қарашы, сұрақты салам. Бұл жерде Ұлықбек не дейсің, не дейсің? Ау, таз атқа жоқ кете беремін. Шақырған жерден қалмайсың ба? Ау, өлең айту. Енді тауға шақырмаймыз енді, құрсын. Бірақ бір өлең айттық. Тауға өзім шақырғам негізі ол кісіні. Еще образға кіргендерін айтамын да, қол ұстасып. Өлең айтып отырмын. Айтпақшы, неге қол ұстастыңыздар не расымен? Жарайды, ән айт. Кім ән айтпай жатыр мына жерде? Жоқ, ана артқы фонда, пожалуйста, түсінемін да, бір Ұлықбек екеуінің видеосы болып отырсашы. Ильяс жүр, ана осы жүр. Бірақ қол ұстасып тұрған екеуі. Білмеймін, ұстағым келді. Ұстағым келді. Ұстағым келді қолын. Енді не, бұл қызғандыру ма? Бұл не жалпы? Бұл ерегесу ме? Бұл қырсығу ма? Жоқ, басында кішкене ренжідім да, содан кейін образға кіргім келді. Образға кіргім келді? Иә. Маған өзі қарап тұр екен, сіздің қонасы. Сен бір образға баспен кіріп кеткен сияқтысың, иә? Кішкене етегіңді қысқа. Ой, сен бүгін түкеме етегіме қарап өлдің ау? Жоқ, сен не үшін өйтіп қысқа киініп жүрсің? Или жас бала киген? Мен үміткерім, иә, 18-де болғасын, мен де осындай қысқа киейін дедім. Түсінбедім. Жоқ, негізі былай шындығына келгенде, мен ұзын да киім киемін, қысқа да киемін. Негізі соңғы кезде кішкене стилімді өзгертіп, ұзын сондай киімдер киіп жүрдім. Бірақ енді арасында неге кимеске? Нұрсұлтан, сіз қызғаншақсыз ба негізі? Иә. Тек сіздікі болу керек, иә? Сіздің таңдауыңыз. Менікі болған кезде, иә, менікі болу керек. Иә, бірақ сіз осыған дейін, осыған алдын ажырасқан бір екі баласы бар әйелдерге де келдіңіз ғой. Оның бұрынғы күйеулері болды деген сияқты ғой. Не үшін онда бұл жерде қызғанбайтын нәрсеге не үшін қызғанып отырсыз деген кетті? Жоқ, бір енді ол ажырасқан ол әркім басынан болады. Ешкім басынан салмай қойсын да, ол өмірдің берген бір сабағы деп ойлаймын. Осы тем более Мариям жас сізге қарағанда үлкен үлкен адамдарды сыйлау керек қой негізі. Мүмкін сол жастыққа орай Мариям үміткеріне серьезно қарап жатқан жоқ шығар. Өлен айтқым келді, айттым, қол ұстағым келді, ұстадым. Мүмкін жас шығар мәселе. Екеуміз біріміз таныған жоқпыз ғой. Негізі бар ғой, жас айырмашылығы болған кезде ең қиын мәселе, ой, сенің жасың кіші екен емес, қыздың оны ер азамат ретінде мойындауы. Яғни жасы кіші ғой деп қарамай, бұл ер азамат, бұл менің ер азаматым, және менің жаңағы орным одан бір саты төмен деп өз еркімен мойындауы. Солның ұшқыны бар ма кем дегенде, соған бір
Намек дейін бе, қалай. Яғни сен Нұрсұлтанды бір жас бала ретінде көресің бе, жоқ әлде қалыптасқан ер азамат, тілін алайын, жаңағы оймен санасайын деген сияқты. Қалыптасқан ер азамат ретінде көрем, өйткені біз оны неге көріп айтып отырсың? Ұлықбекпен. Жоқ, көздеріне қарасам. Рұқсат па, Жақ мырза, бір нәрсе айтсам. Мен айтсайыншы, Ақанай. Негізі мен мына жерде Ұлықбекпен өлең айтқан кезде біз екеуміз әлі бірімізді бір-ақ рет қана көрдік, ито дұрыс әңгіме айтпаған едік та. Одан кейін сол шыққан, сол күн шыққаннан екеуміз караокеге бардық қой. Сол караокеге бардық, одан кейін тағы кездестік и сол кезден бастап мен түсіндім, а, бұл жігіт жасы әлі 18-де болса да, ойы қалыптасқан, үлкен адамдар сияқты, кәдімгі мен өзімнен үлкен сияқты көрдім да, көп нәрсе өмірде көрген, қиындықтарды да көрген, и содан кейін мен уже әңгімелерін басқаша қабылдап бастадым. Содан кейін де біз жиі телефонмен сөйлесіп сөйтіп кеттік қой. А, яғни бір коннект бар, яғни. Иә, оған дейін ондай ештеңе болған жоқ та, мен серьезно қабылдаған жоқпын, ой, 18-де ғой, ертең бір рет кездесе салам, құрсын деген сияқты ой болды, негізі шынында мойындай салайын, бірақ одан кейін одан кейін сол сөйлескеннен кейін кішкене андай басқаша қабылдадым. 18 дейсің бе? Сен жасың өзгермей ма? Сен бірінші келгенде 18 дедің. Мұнда енді дұрыс. Жоқ, әлі 18 дейсің ба? Иә. А, енді толық. Айтасыз ба оны? Банда Ұлықбектен қызығып, мұнда білмеймін, кішкене әңгіме шығарып отыр, бірақ Ерке Бұланмен де бір Инстаграмда билеген билері бар еді. Ей, ол деген би ғой, просто. Ерке Бұлан досымен, то есть. Иә, Нұрсұлтанда мен досым құрсын. Жоқ, иә, ол жағын мен Ерке Бұлан өзіне де звондаған, бірақ Мариямға да іште қынжылғам. Ол кезде де сондай ситуация болды да, Шақ мырза. Өзіне ештеңе айтпадың? Жоқ, мен ұйқыдан тұрдым, үйде болдым и жаңа айттым ғой, пойыз ұшол и все, содан кейін барып бірақ айтады депші. Нұрсұлтан, кешіріңіз, бір сұрақ қояйыншы. Жасыңыздан неше түрлі ағаулық естіп жатырмын да, 18 жас уже бірнеше жыл болып айтып жатқаныңыз дейді да. Мүмкін сен құжатын тексеріп аласың, ертең сотталып кетіп жүр ме сен, Мәрем? Бәрі мүмкін дейсің ғой. Рұқсат па, Шақ мырза, алдында есіңде ма екеуміз кішкене ұрысып қап едік қой? Мен сенен ол үшін кеш ұрысып қалған жоқ, кішкене сөзге келісіп қап едік, кішкене кешірім сұраймын сол үшінші, бәлкім иә, бәлкім Дилбар сол микрофонға айтсай. Сен неге осы естисің, кешірім сұраған кезде позор, сен кішкене бізді иманға келтіретін адам емессің ба? Иә, енді тоқтай тұршы. Жоқ, үйтіп жаман сөйлейтінің бар. Давай хиджабыңа сай болсын. Жоқ, мен ұстаз ретінде көріп тұрсың ба? Жоқ, мен ерегесесіп кешірім сұрайтын болса. Жарайды, молодец болды, байыңа тиді, кетші. Қойшы, мынандай. Мен сенен кешірім сұрайын деп отыр ағымда. Кішкене артық кетіп қалдым ше. Бірақ мен саған жеткізгім келген ол сөз қандай? Оның алдыңғы жігіттері, ол Ильяс, Сафин сияқты ірі-ірі үлкен жігіттері болды да. Мәриям сондай жігіттерге қарайды, мен саған қарамайды деген себебім де осы да. И менің ойымша, сен қазір ақшаңды, уақытыңды сен босқа құртып жатсың бұл қызға. Жоқ, ақша. И сен бұл, мен саған тағы қайталап айтам, сен Мәриямды қарата алмайсың. Бауырым, ты за меня не говори, хорошо? Көресің ғой өзің. Осы қазір сен үшінші рет эфирге келесің, сен үшінші рет келесің эфирге, сендер уже таныстық отырады деп отырасыңдар, көресің. Қарата алмайсың деп айтпаш, сен кесірінен спорға кіріп, сосын ертең мен не зардап шегіп қаламын. Иә, зардап шегіп қаламын ертең. Жарайды, ладно, көреміз, уақыт көрсетеді. Иә, Айсажан? Жоқ, маған керек емес ана жігіттің біреумен спорласып, келіп қаратып аламын деп барын салып, маған ондай керек емес. Жоқ, Шақ мырза, иә, Мариямды өзі сұрап қойған болатын, сен сол үшін істеп жатсың ба деп. Жоқ, мен ол үшін емес, бұл кісі айтпай жатты да, мен өзім шын ниетіммен осында келдім, өз әрекеттерім жасап жатырмын. Ол тынайшы, шын ниетіңмен үйіңе қайтасың енді. Бауырым, за меня сөйлемей қой, хорошо, мен саған тағы айтамын. Ничего страшного. Қойшы, ұнайтын шығарсың қазір Мариямға. Мариямға қазір енді алдыңғы болған жұп жігіттері типажына келмейді Мариямнан қазіргі. Мариям типажы ауыс кеткен, азиатский типаж, андай корейцтер сияқты балалар ұнайды да. Нұрсұлтан кішкене соған келетін сияқты, және енді орталарында Мариямен подругам ғой. И Мариямда бір кішкене сезім ашылып келе жатқан сияқты. Екеуі видео звонокпен 5 минут сайын кетіп қала бер, кетіп қала бер. И майысып күліп. Бір өзгерістер бар дейсің ғой. Иә. Мына музыка кішкене ауыса ма? Алдасқа кіріп кеттік қой, иә. Оңғарио бір кішкене басқа көңіл күй сыйлашы, мына жерде махаббат жайлы айтып жатырмыз. Кішкене осындай. Иә, негізі айтып отырсың ғой, ерегесіп жаңағы бәске кіріп, менің сезімімді жауламай ақ қой деп. Бірақ негізі мына типаж, мына жігіт Нұрсұлтанның мына типажы ұнай ма саған? Осындай мысалы жігіт, осы жаста, осы түрде, жалпы сені қаратуы мүмкін бе? Бірақ шыныңды айт, талғамыңда ма? Білмеймін, айта алмаймын. Ау? Айта алмаймын. Жоқ, Мария, мынандай да, мен қазір тырысып жатқаным барлығы зая кетпей ме деген сұрақ саған. Ой, өйтіп айтпа, енді сенің міндетің тырысу, оның міндеті жаңағы жауап беру ғой. Бірақ не ғой, нақты осы Нұрсұлтанға бір жылулық бар ма, шанс бар ма?
Мүмкін. Неге ойланып отырсың? Білмеймін, мен қалай айтамын. Я сымбатты деп айтсам болады. Қиналып жауап бергендей болмады ма? Үміт бермесін, Мария. Одан неге ыңғайсыз? Жоқ, мен үміт бергім келеді. Ертең мысалы мен ойым, мен өзім, даже мен өз-өзіме сенбей кетемін, иногда мен ойым өзгеріп кетеді. Сол үшін мен жақсы көресің бе деп тұрған жоқпын. Мен айтып отырмын. Жалпы мүмкіншілігі бар ма бұндай жігіттің? Қазіргі сәтте, иә. А, қазір өзіне байланысты. Өзіне байланысты. Әрине, бәрін өзіне алдындығы уақытта өзі көрсетеді ғой. Бірақ қазір мүмкіншілігі бар, иә? Иә. Сендің ба бұл сөздерге? Жоқ, әлде Ақанайдың айтқаны келе ме? Жоқ, Шах мырза, мен сыртта да сөйлескенде я сендім негізі. Кездескен кезде тек қана видеоға түсесіңдер ме, жоқ әлде көзіңнен бірдеме көресің бе? Біз даже көп видеоға түспейміз, Шах мырза, шынымен. Даже видеода салмаймыз, санда-санда шын. Өз видеозонықпен сөйлесіп отқан скрин түсіріп алады, болды, сөйтіп историяға салып қояды. А так вообще видеоға түсірмейміз, тек қана әңгіме айтамыз. Жарайды, ендеше нәтижесін көрейік. Білмеймін, мен қазір нақты бірдеме айта алмай тұрмын. Мәриям бір қиналып жауап бергендей болды. Былай жасайықшы, Мәриям, егер сені тұтқындап кәдімгі жалғастыруға мәжбүрлеп атса, иә, дұрыс айтасың, мынандай бір белгі бар. Қазір жүрегімде не бар, соны ашық айта берсеші. Жігіт ұнайды, ұнамайды, кездесіп көрдім. Мәриям үнемі осындай болған. Жалпы Мәриямның ойында не бар және келесі қадамы қандай болады? Түсініксіз. Түсініксіз, оны алдын ала болжам жасап айту мүмкін емес. Мәриямның өзінің ерекшелігі сондай. Сондықтан я дұрыс айтасыз, Шах мырза, болашақта не болатынын мүлдем бір айта алмай отырмын менде. Бірақ жүрегімдегіні айта салсаңшы, ұнайсың, ұнамайсың. Мен негізі алдағы уақытта мен басқа бір адамға не, ну, енді білмеймін не болатынын, бірақ дәл қазіргі сәтте көңілімнен шығып жатыр. Басқа бір адам деген не ол? Жоқ, басқа бір адам деген жоқ. Біреу келейін деп жатыр. Басқа бір адам дедің ғой? Жоқ, біреудің. Болашақта басқа бір адамға дедің. Жоқ, бірақ менің өмірде ең қорқатын нәрсем отношениеде болып басқа біреуді ұнатып қалу. Аха. Сол үшін мен өйткені, иә, ондай болған. Онда ашық айтсаш, Нұрсұлтан, сенің де мүмкіншіліктерің бар, тағы бір жігіттің де мүмкіншіліктері бар. Жоқ, қазір жоқ ондай. А, жоқ па ондай? Болып қалса. Бірақ болып қалуы мүмкін дейсің ғой. Жоқ болды. Менің ойымша сіздерге бір сырласу керек, өйткені жеке сырласқан кезде толық мәселелерді талқыламайтын сияқтысыздар. Сырласу кафесінде Медина шайы, ыстық шай, ашық әңгіме. Мархабат, шығарып салыңыздар.